Домбыра үніне ұйымаған жусанды даланың исін аңсамаған қазақты қазақ деп айтудың өзі қиын. Осылай деген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 2018 жылы шілденің бірінші жексенбісін ұлттық домбыра күні деп бекітуге қаулы шығарды. Сол сәттен бастап ұлттық домбыра күні дәстүрлі түрде тойланып келеді. Ғасырларда аттап аты жеткен асыл мұраның маңызы мен қасиетін қастерлеу мақсатында Шымкентте домбырашылардың күй керуені өтті. Толығырақ келесі сюжетте. Халықтың арман аңсарынан шежіре шерткен киелі аспап қазақ халқының ұлы тарихын екі шегіне сыйдырған. Қазақ шаттанса да мұңайса да қолына осы бір аспапты алған. Мұңын домбырамен зарлап жеткізсе, шаттығын домбырамен төгіп отырып жеткізген. Атаңызға айналған Құрманғазы, Дина, Тәттімбет, Дәулет Керей, Біржан Сал, Қазанғап сынды ұлттық өнердің негізін қалаған шеберлердің бейнелері шаһардағы билбордтарға. Сондай-ақ Түркістан сарайы мен Жұмат Шанин атындағы қазақ драма театрының ғимараттарына поп-арт стиліндегі үлкен портреттері ілінді. Сан мың нотаны сазға айналдырып, әр дыбысқа ерекше сарын берген аспаптан құдіреттілігі қандай десеңізші. Көмейінен күйкім бірлеген киелі аспап, қазақ халқының бой тұмарындай тұғырлы төрінен түскен емес. Аталмыш мереке қарсаңында шымкенттік жастардың мекеніне айналған Арбат демалыс аймағында домбырашылардың күй керуені өтті. Жалпы бүгіннен де біздің шырайлы Шымқаламызда қала тұрғындарына, қала қонақтарына, жалпы елімізде үлкен аталып өтетін мереке ол кезінде тұңғыш президентіміз елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың қолдауымен қазіргі президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың қолдауымен ұлттық домбыра күні өзінің жыл сайын үлкен мәртебесіне ие болып келе жатыр. Сондықтан да осы ұлттық домбыра күні баршамызға құтты болсын деймін. Сондықтан да біздің қос ішекті қара қасиетті домбырамыздың арқасында біздің тұлғаларымыз өзінің өнерлерімен әлі күнге дейін тарихта аталып келе жатса, сол барынша сол тарихты сіңіре отырып, шанағында домбыраның әуезінен шыққан әуенменен осы бүгінгі жастарымызға да сол кезіндегі ұлттық мұраларымызды насихаттау мақсатында осы іс-шараларды ұйымдастырып отырмыз. Мұнда косплеер артистер танымал күйшілердің бейнесін сомдап, Құрманғазының адайын, Динаның әсем қоңырын, Біржан Салдың жан ботасын орындап, қала тұрғындарына сал серіліктің сарқыты ретінде жырдан шашу шашты. Деген бұл даланың бүткіл далада кең дала болсын, басқа болсын, осы күй арқылы құлағыңызды салып, деніңізді қойып тыңдасаңыз, керемет бір әуендер естіледі. Мысалы ат шабыс десек, ат жарыс десек, болмаса бәйге жарыс десек, мысалы осы домбыраның күймен қосылып тұрса, сол нәрсе, сол бейнені біздің көз алдымызға әкеледі осы домбыра. Қасиеттілігі сол шығар енді. Қанымызда ойнап жүретін осындай қаны жаңағы ата тегімізден басталған осындай өнерлер өшпесін, осылай жалғастыра берейік. Барша қала тұрғындарын, меймандарды келген осы қаламызға домбыра күнімен құттықтаймыз. Амандық, жақсылық болсын. Осындай ашық аспанның астында деніміз сау болып кездесіп жүрейік бәріміз. Қазақтың күйімен қазақтың тарихын жазып шығуға болады. Сондай-ақ домбыра ұлтымыздың жаны, халқымыздың айнымайтын серігі, жаңылмайтын сөзі, қараңғыны жарып шыққан сәулелі ойы ғой. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Бүгін еліміздің әр аймағында ұлттық домбыра күніне орай түрлі шаралар өткізілуде. Ал дәл қазір біз Шымкент қаласының төрінде орналасқан Арбат демалыс аймағында тұрмыз. Мұнда қасиетті қара домбыраның үнін шарықтата көкке әуелеткен күйшілер қала тұрғындарына керемет көңіл күй сыйлауда. Ендеше ұлттық домбыра күні құтты болсын.
Айкер Мегізбек, Алымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.